Ал жайық өзеніне бекіре тұқымдас балықтар қайта оралып, уылдырық шаша бастады. Кезекті рейдке шыққан жайық Каспий облыс аралық бассейндік инспекциясының мамандары өзеннен бекіре тобына жататын шоқыр балығын кездестірді. Мұндай шара тек бекіре тұқымдастарды ғана емес, жалпы жайық өзеніндегі балықтардың тыныс тіршілігін бақылау мақсатында жүргізіледі. Алайда соңғы 10 жылда қаржы тапшылығынан жұмыс тоқтап қалған. Биыл балық қорғаушылар ғылым үшін аса маңызды шараны қайта жандандыруға кірісті. Оның алғашқысы нәтижесінде көңіл көншітерлік. 21 күні жайық өзеніне бекіре тұқымдас балықтардың кіргенін анықтадық. Атап айтқанда шоқыр балығы ұзындығы 67 сантиметр, 1 килоға жетіңкіремейді, 850 граммның айналасына келіп тұр. Ол дегеніміз үлкен жетістік. Соңғы жылдары бекіре тұқымдас балықтардың осы жайық өзеніне кіруі біз үшін үлкен жетістік деп санаймыз.